Ортаға тұрыңдар, көп сөйлеме, видеоны бастау керек болыңдар. Ей, болыңдар, бастайық, ағайындылар. Ортаға тұрыңдаршы, по-братски, мына екінші қызым аяқта. Ортаға тұрыңдар. Болды, болды, тұрыңдар осы жақта, тұрыңдар. Айбек, тіке ой, мына тоқай, ой. Не істеп жатсың? Ой, болды. Бастаймыз, ағайындылар. Бастамай ақ қояйықшы. Бірінші бір салайық та. Хей, бәріне сәлем, достар. Сендермен болған мен Ера KZ. Қалдарың қалай? Короче, достар, бүгін бізге Закаттың бәрін құртты мынау. Болса, Айбек, не қылдың? Ей, қой. Жай. Ей, мынау болды, болды. Бүгін біз бір блог ойнайтын боламыз. Иә, иә, сөйтіп айтасың. Қызықты күндер әлі алда. Ой, қойшы. Қызықты уақыттар дейді да. Ей, қой. Бастаймыз онда, кет. Әлі былай. Ей, ей, білем. Давай, давай. Хей, бәріне сәлем, достар. Сендермен болған мен Ера KZ. Қалдарың қалай? Короче, достар, бүгін біздер Майнкрафт ойнауды жалғастыратын боламыз. Бүгін қонақта екі қыздар, короче, кеп қапты. Ал енді, ендеше бұл қыздар не айтады екен бізге? Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бүгін біз бір блог түсіретін боламыз. Иә, достар, бүгін біздер бір блог ойнайтын боламыз. А екінші қыз қалай сөйлейді екен? Ассалаумағалейкум, достар. Біз бүгін қонаққа келдік дейсіз. Сәлем, достар. Ей, бол. Қалайсыңдар? Біз Ерасылға қонаққа видео түсіруге келдік. Және де Сен біз сөйтіп тұрасың, онымен сен басында ассалаумағалейкум, бір достар. блог Да, түсіретін иә, иә, иә. Бүгін біз Ерасылмен бірге бір блог түсіретін боламыз. Жүресің. Болды, молодец, жігіттер, болды. Біз негізі видеоны бастап қойған болатынбыз. Уже ма? Иә, уже. Жылдамсың ғой енді. Жылдамбыз. Давайте енді іске кірісейік, ағайындылар. Бір блогта не істеу керек екенін өздерің білетін шығарсыңдар. Иә, иә. Ей, Иә. анау ғой. А, ойбай, безобид. Мына қылышты әдейі жасап қойған болатынбыз. Мына қыздар құтырса, мына қыздар құтырса, бұларды жақсылап тұрып тәрбиеге салатындай да ше. Иә, қыздар? А? Давай, давай, жаса жұмыстарын, жазыңдар мен. Болды, рано, рано, болды, болды. Екі алды деген. Тиіп жүріп өткен ба? Мына қыздар қатық болды, мына әсіресе мына қыз қатық болды. Бұл қызға бір подарок дайындап қоя салайық. Осы жететін сияқты. Айбек өліп қалды. Короче, достар, біз негізінде ренжімеңіздер, сіздердің нелеріңізден, короче, мына жабайылар енді өздеріңіз түсініп тұрғандай, өздері шыдамсыз қыздар екен. Мыналар мен келем дегенше, ей, мынау қайтеді дейді. Дамытық болған мына жақ, достар. Таласып отыр мыналар маған, короче. Қандай сұлу жігіт деп. Ей, мына қыз, ей, ей, болды, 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 брат. Болды, брат. Өлмейсің ғой, еба. Қойсаңдаршы, болды. Сен мықтысың, болды. Қой, болды, жұмыс істе оданша. Мәші. Жақсы болды, мына жақта қыз кетіп қалды. Айбек, короче, жоғалып кетті. Бұған кім кінәлі? Ақиқатын айтатын боламыз. Бұл қызды зорламақшы. Ей, қарындас қой, қарындас қой. Мынау не қайтеді? Қуды ма? Мыналар, короче, бытын шығарып жатыр мына жақтан, короче. Ой, мына қыздар. О, Мопидан қыз келді бізге. Кете болды. Ей, қой болды. Қой болды. Ананы ашын депсің ғой, Ера. Ей, мен не істедім? Е, болмасын, мына жаққа қоя берсін бұл, мына жақта. Басқа лава жоқ па? Сода ғой. Қақта? Үшеу? Бар, бар, көп бар. Қақта? Бәсе, осыны алып, достар, енді басынан техникалық не істейік, ә? Ей, не қақ? Ей, тағы бір ой, Ай, мына қыз да, ә. Екі қыз жұмыс істеп жатыр. Сен жоқ соғып отырсың. Жоқ. Мына жақта мен, мына жақта андай жер беріңдерші, бауырлар. Жер? Иә, жер беріңдерші андай кәдімгі. И не болып кетті, мә, ана Майнкрафт ойнамама көп болған енді. Ұялмаймын ба? Тоқташы. Су былай ағып тұрады да. Кім обсидиан періп кетті? Обсидиан жоқ болып кетті, қуасың ба? Ақыры деген сындырма, хорош, бауырым. Так, енді мен мына жаққа сындырсам, мына су былай қарай ағып тұрады. Емес па? Жоқ болып кетеді ол. Нахуя? Нахуя оны алмаз килькамен сындыру керек, қуасың сен. Сен не работает, па, не бәле? Ема, боқтайсыңдар ғой, бауырлар. Мына мына судың чё-то еритін түрі жоқ, сол үшін лава қойсақ деймін да. Қалай болады десем, мынау ерімейді ғой, Ей, жоқ, ей! Айбек сипат не сипат. Айбек, не деп айтқансың? Обсидиан таптым, обсидиан. О, жындылар, Майнкрафт ойнай алмайсыңдар ма? Мә. Мына қызға әдемі жұмыс табылды, достар. Работай, работай. Достар, сындырды. Сындырды. Мүмкін емес. Мүмкін. Бұл өмірде бәрі мүмкін. Айбек, сен ондай нелерін тықпай ақ қойшы, керек емес. Эх, достар, ақыры дегенде мына қыздармен ақыры бір нәрсе қылып дамып жатырмын әйтеуір бар ғой. Мына қыздар маза бермейді бар ғой, маған бар ғой. Сендер түнде жасап тастасам азап болмай кетті ғой сендер. Қазір, достар, енді бізде бір-ақ сәт қана қалды. Бұл ламаны қою. Міне, қыздар, қаяқтасыңдар? Міне. Міне, қыздар. Міне, осы ғой мен сендерге айтып жатқаным. Мә. Болды, мына шексіз тас, бауырлар. Осындай жұмыс істеңдер. Әдемі жұмыс тауып берді. Айтпашы сол. Керемет. 7 темір. 7 темір. Міне, мына жақта мына қызымыз деген керемет дамып жатыр мына жақта что-то. Не бар мына жақта? Ема, дамып тұрсыңдар кәдімгідей, ағайындылар. Красава, красава, әдем, әдем. Мына таяқ менде болып отырсың, если че құтырып жатсаңдар, таяқпен кішкене сабап жіберетін да. Так. Бізде мынандай нәрсе бар ғой, қалай? Қандай нәрсе бар? Болды, болды, болды. Менде де бар, че там? Не қылыштасың келіп тұр ма менімен? Менімен қылыштасаң. Не болады дейді? А? Ойбай, ой, болды, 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 болды. Қарындас болды, кешіріңіз. Екінші жолы қайталанбайды. Ей, болды, болды. Қойсай мына қыз қайтеді. Болды, қарындас. Тірліктерімізді істейік, ағайындылар. Ана қыздармен даму кішкене қиындайыр екен. Бұл қыздар жабайы. Бұндай жабайы қыздар білмеймін, ешқандай әлемде жоқ шығар бұндай жабайы қыздар. Міне, Айбек деген жабайы қыз, Санды деген жабайы қыз, анау. Достар, міне бірінші алғашқы күніміз осындай сәттімен орналасты. Міне қараңыздар, менімен бірге бұлар да дамып жатыр. Міне кереметтей, достар, мына техниканы білетін шығарсыздар өздеріңіз. Осы салт дәстүр затымызды істеп жатыр. Мына қыздар өздерімен өздері қырылып өліп жатыр, аяқта жойылып жатыр. Бұйыртса, достар, мына әдемі көрініс жасауға тырысамыз. Ал ендеше, достар, сіздермен болған мен Ера Кезет. Сау болыңдар, достар. Мына соңғы қыздар не айтады екен? Айтып жіберіңдер, ағайындылар. Айтшы, бауырым. Не айтайын? Керемет сөзіңді айтсай, бауырым, бізге. Ал айтып жібер. Осы Ера Кезетке тіркеліп, подписаться етіп, лайк басып осы видеоға 100 мың подписчикке жеткізіп тастаңдаршы, достар. Ей, не деген сөз. Және де комментария жазып, не үлгілі заттарыңызды қалдырып кетіңіздер комментарияда. Ей. О, мына кей Ал, достар, ендеше сіздерден осындай, қойшы, осындай керемет, достар, сөзден кейін, достар, әлбетте осындай лайк пен подписаться және де керемет үлгілі коммент қалдырып кетулеріңізді сұраймын, достар. Ал ендеше, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Кездесеміз бұйыртса. Аман болыңыздар. Ей, жақсы бауырлар.